Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Кісі өлімімен аяқталған оқиғаның себепкері Ербол Сәбитовке байланысты қылмыстық іс неге қысқартылды? Адам өліміне себепкер болған адамға қатысты қандай жаза тағайындалмақ? Сот аталмыш қылмыстық істі қысқартты. Көксу елді мекеніндегі АК-159-да 9 әйелдер колониясында не болды? Және бұл оқиға жайлы құзырлы орган өкілдері не дейді? Жедел құтқару шаралары аталған аурухананың жан сақтау бөліміне өткізілген. Алайда таңғы сағат 5 минут кеткен кезде Рудик қайтыс болған. Қарағандылық оқушылар мен студенттерге арнайы жолаушы билеттер қалай берілетін болады? Және автобустарда темекі тартатын жүргізушілерді қалай тоқтатуға болады? Хабарымыздан көріңіздер. Өлімімен аяқталған жол-көлік оқиғасын жасаған Ербол Сәбитовке қатысты қылмыстық іс қысқартылды. Бұл Қарағанды облыстық сотында өткен арнайы брифингте мәлім болды. Айтуларынша, бұл азамат жәбірленушілерге істеген әрекеттерінің орнын толтырып, моральдық шығынын толықтай өтеген көрінеді. Оқиғада қаза тапқан Денис Елисеевтің туыстары кінәлі жүргізушіні кешіргені жайында өтініш жазған. Ербол Сәбитов жол ережесін бұзып, бір адамның өліміне себепкер бола тұра жазадан оңай құтылып кетуде. Естеріңізге сала кетсек, осыдан 2 жыл бұрын Теміртау қаласында Мерседес маркалы көлік МиГ такси офисінің маңында тұрған көлікке соғылады. Оның ішінде Денис Елисеев болған көрінеді. Екеуін де ауруханаға жеткізген сәтте Денис қаза болып, ал Ербол жүргізушінің өзі емес, ол қашып кетті деп емханадан өз еркімен таса болған. Сол жылдан бері Денистің өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалып, көлік оқиғасына кінәлі жүргізушіге іздеу салынады. Тек арадан бір жыл өткен соң ғана Ербол Сәбитовті қолға түсіріп, Қазақстан Республикасының 296 бабының 2-ші бөлімі бойынша қылмысқа тартқан. Алайда белгісіз себептермен ажал құшқан азаматтың туыстары сотталушымен өзара татуласқандықтан оған қатысты қылмыстық істі қысқартуға өтініш білдірген. Бұл әрекеттерін олар келтірілген залалдың орны толтырылып, моральдық шығын толықтай өндірілгендігімен түсіндірген. Елисеевтің жақын туыстары іс қарау барысында істі қысқарту жөнінде өтініш білдірді. Олар өз өтініштерін сотталушы жақтың тарапынан моральдық зиян келтірілген залал толықтай өндірілгенін айтып, сондай шағым түсірілген. Осы өтініштің салдарынан сот аталмыш қылмыстық істі қысқартты. Қарағандылық жол сақшылары темір жол өткелдерінің қауіпсіздігін тексерді. Кезекті рейд барысында бірқатар жүргізушілерге әкімшілік хаттама толтырылды. Осындай шараларды полиция қызметкерлері жиі ұйымдастырып, осылайша біршама темір жолдарда болатын құқық бұзушылықты апаттардың алдын алады екен. Ал темір жол өткелдерінде ережені сақтамаған жүргізушілерге 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Жыл басынан бері Қарағанды қаласында 25 көлік оқиғасы тіркелді. Оның ішінде 3 адам қаза тауып, әртүрлі жарақаттармен 26 адам емханада емделіп жатыр. Осыған байланысты Қарағанды қаласындағы темір жол өткелдері бойынша алдын алу шаралары бойынша темір жол өткелдерінде рейдтік шараларды жүргізіп жатырмыз. Кеше Топар кентінің ауруханасына Көксу елді мекеніндегі АК-159-да 9 түзеу мекемесінің 2 айыпталушы әйелдері келіп түскен еді. Оның бір азаматшысы бірнеше сағаттан кейін есін жимай қаза болған көрінеді. Кейіннен бұл оқиға жайлы Новый Вестник сайтында 2 әйелдің есірткі затынан уланып, біреуінің ажал құшқаны осыдан деген ақпарат жарияланыпты. Енді бүгін облыстық прокуратура өкілдері бұл мәлімдемені жоққа шығарып, өз тұжырымдарын баяндады. Құзырлы орган қызметкерлерінің айтуынша, сотталған Рудик есімді азаматша қатерлі ісік ауруынан көз жұмған дейді. Фемида өкілдері сондай ақ емханаға марқұммен бірге түскен сотталушы Зульфа Муртазова қант диабеті ауруына шалдыққанын жеткізді. 14 ақпанда шамамен таңғы сағат 3-те Рудик азаматшаның жағдайы күрт нашарлаған. Түзету мекемесінің медициналық бөлімінде бастапқы медициналық көмек көрсетілген. Жүрек қысылуы мен миокард инфарктына күдік болуына байланысты Топар кентіндегі аудандық ауруханаға жеткізілген. Жедел құтқару шаралары аталған аурухананың жан сақтау бөліміне өткізілген. Алайда таңғы сағат 5 минут кеткен кезде Рудик қайтыс болған.
нағыз кенялық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандылық оқушылар мен студенттерге арнайы жолаушы билеттері қалай берілетін болады? Қалалық мектептерінде балаларды қалай қауіпсіздендіруге, ал автобустарда темекі тартатын жүргізушілерді қалай тоқтатуға болады? Бұл мәселелерді қарағандылық шенеуніктер мен халық қалаулылары талқылады. Алқалы жиын алғыс хабарландыруларынан басталды. Кеншілер шаһарының 80 жылдық мерейтойына арналған шараларды ұйымдастырған үшін қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская, Харитоновтың емделуіне көмектескен халық қалауы Юлия Бадина марапатталды. Еске сала кетсек, қалалық мәслихатында мәслихаттардың 20 жылдығына орай 20 игі іс атты акциясы ұйымдастырылуда. Кейін жиынға қатысушылар кездесудің басты сұрағына көшті. Ол қоғамдық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету болған еді. Ішкі істер басқармасы жетекшісінің орынбасары жол қозғалысының қауіпсіздігіне байланысты мемлекеттік қадағалау мен бақылау жүргізіліп жатқандығын мәлімдеді. Сонымен бірге ол кәмелет жасқа толмағандардың арасында қылмыстың беті қалай ашылып жатқандығы жайында да тілге тиек етті. Айтуынша, оқу орындарында мектеп инспекторларының жетіспеушілігі қатты байқалады екен. Есть проблема в том, что мы все эти школы пока на сегодняшний день не охвачены школьными инспекторами. В дальнейшем у нас планируется по Карагандинской области дополнительное введение 50 единиц. Мы этим единицам, я думаю, все учебные заведения закроем. И в каждом учебном заведении будет находиться школьный инспектор. Арман Оразбаевтың айтуынша, былтырғы жылдың қорытынсы бойынша Қарағандыда ересектер жасаған қылмыстың саны, сонымен бірге тонау фактілері де азайған көрінеді. Ол үшін тәртіп сақшылары түнгі клубтарда жүйелі түрде рейд өткізеді екен. Халық қалаулары бұл мәселені жіті бақылауға тырысты. Қалалық мектептерге барып, кәмелеттік жасқа толмағандармен жұмыстың қалайша жасалып жатқанын, олардың қауіпсіздігіне қатысты қандай шаралардың қолға алынып жатқанын бақылап қайтты. Қалалық мәслихат депутаты Сайран Сыздықова мектеп инспекторларын оқу жылы барысында түрлі шараларға қатыстырмауын ұсынды. Наше предложение, чтобы во время учебного процесса, когда дети находятся в школах, нельзя их оттуда вообще забирать. То есть, ну, вне школьные, пожалуйста, вы их там привлекаете, но тогда, когда школа полная детей, там 1500 детей и так далее, плюс преподаватели, плюс кто-то посторонний, там, если вдруг зайдут. И в этот момент есть факты того, что мало того, что их не хватает, вы еще их забираете оттуда на ваши какие-то мероприятия. То есть, это считай недопустимо. Ал қалалық мәслихатының хатшысы Қабдығали Оспанов тәртіп сақшыларына қоғамдық транспортының жүргізушілерін жіті бақылауда ұстауды тапсырды. Сондай-ақ жолаушы тасымалдау кезінде жасалған құқық бұзушылықтар үшін оларға салынатын айыппұлдардың көлемін санауды да тапсырды. Кому не лень уже критикует эту, значит, водителей, понимаете, но у нас же есть для этого служба. Я к чему веду разговор, что, в принципе, когда у нас с водителями борьбу вели, значит, чтобы ремни все одевали. Добились. Но почему здесь вот с этими автобусами нельзя добиться, чтобы действительно у нас 30-40% хули за рулем? Отырыстың келесі тақырыбы автобустардағы жүретін 9-11 сынып оқушылар жоғарғы оқу орындарының және колледж студенттеріне қарастырылатын жеңілдіктеріне арналды. Наурыздан бастап көктемнің соңғы айына дейін атаулы жолаушы билетін енгізуді ұсынды. Проездные билеты далее либо мы отдадим их вам, вузам, чтобы вы их сами реализовывали, либо мы их будем реализовывать в каких-то определенных местах. Ну, дальнейший механизм именно по реализации этих проездных билетов пока еще нет работы. Но скажу сразу то, что, значит, реализация будет происходить до 28 числа по 4 число. Барлық талқыланған мәселер бойынша халық қалаулары жақында өткізілетін сессияда қорытынды шығармақ. Аталған шара келесі аптада өткізілмек. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әлемде инфекциялық ауруларға шалдыққандардың саны 1 миллиардқа дейін жетті. Бұл медицина университетінде өткен халықаралық конференцияда белгілі болды. Елімізде жүргізілген зерттеу нәтижесі антибиотиктердің топтары бойынша тұрақтылық деңгейінің жоғарылауы байқалатын көрінеді. Екі күнге жалғасатын конгресті өткізудегі мақсат осындай мәселелерді шешу болып табылады. Конгрессте еліміздің және Ресей, Ұлыбритания, Италия мамандарының антимикробты химиотерапия мен дәрілік тұрақтылықты ұстап тұру бойынша тәжірибе алмасу мен біліктілікті арттыру баяндамалары оқылды. Кейбір батыс Европа елдері кешенді емдеу барысында бактерияға қарсы препараттарға көптеген микроб патогендердің тұрақтылық көрсеткіштерін төмендетті. Бүгін Орта Азиялық бірінші конгресс өтіп жатыр. Бұл конгресстің негізгі мақсаты антибиотикке
тұрақтылық механизмі дамуы және рационал антибиотика терапия қолдану мақсатындағы оның ерекшелігін түсіндіру және тұрақтылық дамуының алдын алу мақсатында болып жатыр. Заманауи клиникалық медицинада инфекциялық ауруларды емдеуде антибиотикке тұрақтылықтың артуы ең өзекті мәселе болып отыр. Аталған проблеманы жойылу мемлекеттік дәрежеде ғалымдардың бірлесе күш салуын қажет етеді. Екі күнге жалғасатын халықаралық бірінші Орта Азиялық антибиотиктер және антибиотикке тұрақтылық атты конгресінің өткізілуі де осыған бағытталған. Гүлназия Мирханқызы, Мақсат Бисенаев, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша Қарағандыдағы Сбербанк барлық көрсеткіштердің қарқынды өсуін паш етті. Қаржы институт өзінің активтерін ұлғайтып, Қазақстан банктері арасында алғашқы қатардан орын алуда. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы бойынша өткен жылы 17 жобаны жүзеге асырып, мұны қалаларды дамытудағы 2 жобаны қарады. Халықаралық қаржылық есепке сәйкес Қарағанды филиалындағы Сбербанктың меншік капиталы 2013 жылы 103%-ға дейін ұлғайды. Заңды тұлғалар бойынша несие портфелі 47%-ге дейін. Клиенттерінің саны болса 176%-ға шарықтап кетіпті. Ал 61,9 миллиард теңгеден астам сомада елдің нақты экономика секторын қаржыландырды. Енді республикада бірінші болып моноқалалар бағдарламасы бойынша несиені бекітіп рәсімдеді. Сбербанк является активным участником поддержки государственных программ малого и среднего бизнеса. Сбербанк бизнестің жол картасы мемлекеттік бағдарлама аясында 17 жобаны растап, энергетика саласында 14 миллиард теңге жоғары сома бөлді. Ал моно қалаларды дамыту бағдарламасы бойынша 2 жобаны жүзеге асырып, 200 миллион теңге көлемінде несие бекітті. Ол шахта кәсіпкерлігінің жобасы құрылыс материалдарын өндіруге және импорт өнімдерін отандық өніммен ауыстыруға бағытталған. Бұдан өзге банктың қарқынды дамуына орай жаңа жұмыс орындарымен 2 филиал ашылды. Ал 2014 жылға анағұрлым жоспарлары да бар көрінеді. Қызметкерлер жұмысының тиімділігін арттыру үшін банк жыл сайын өзінің әлеуметтік бағдарламасын жақсартып отырады. Бүгінгі күні оның ішінде тек көрсетілетін қызметтердің стандартты пакеті емес, сонымен қатар білім деңгейін көтеру мақсатында оқыту бар. 2014 жылғы жоспарымыз өте көп. Біз клиенттерімізге олардың бизнесте де, үйде де өз жоспарларының жүзеге асырылуы үшін жоғары сервис бәсекеге төзімді банк өнімдерінің тізбесін ұсынамыз. Әрине тағы банктің тірегі бұл қоғам алдындағы жауапкершілік, сенімділік, жаңа технология және клиентке бағытта болып табылады. Қазіргі таңда Қаржы институты Қарағанды қаласындағы бөлімшесінің кез келген тұтынушысы Сбербанктік банктің өнімдерінің барлық түрін ала алады. Мұнда жеке және заңды тұлғаларға есеп айырысу, кассалық қызмет көрсету, айырбастау және аударма операциялары, жол чектері мен операциялар, жеке және заңды тұлғаларды несиелеу, салымдарды қабылдау және банктік карталарға қызмет көрсету жүргізіледі. Сонымен қатар банктік технологиялар түскен сұранымдарды аз уақытта өңдеуге, талдауға және орындауға мүмкіндік береді. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазыналы Қараулең. Болашақ колледжі студенттерінің ұйымдастыруымен өткен қарағандылық ақындарға арналған сазды жыр кеші осылай аталды. Бұл күні Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында жас ақындар жалындатып жыр оқыды. Табиғаттың тылсым сырларымен тілдесіп, кез келген құбылысқа сезімталдықпен қарайтын жас ақындар шығармашылық кешін өздерінің өлең жолдарымен бастады. Москваны, кезекке кескінігі, тоқтатпады солардың ешкім оны. Әкем шығып қабірден айғай салған, әлге салған дауысын естімеді. Серік Ақсұңқарұлы, Қойлыбай Асанов секілді өңіріміздің айтулы азаматтарының қолдауымен өтіп жатқан жыр кешінің берер тағылымы өте көп. Бүгін мынау тіл мамандарына бағыт сілтеу, арқалы ақындардың батасын алу, яғни Қараөлеңнің құдіретін түсіндіру мақсатында осындай игі шара үлкен өнер ордасында ұйымдастырылып жатыр. Бұндай шаралардың студенттерге берер тағылымы әрқашанда мол деп айта аламыз. Болашақ колледжінде арнайы жас ақындарды дайындайтын Серпін атты орталық та ашылған көрінеді. Поэзияға жаны жақын студенттер ол жерде өлеңнің ұйқасын әдемі көркемдігімен буын санына бейімделеді. Игі бастаманың жалғасы әлі де болады деп сендірді ұйымдастырушылар. Болашақ маман ретінде тәлімі мен тағылымы мол кештен өзіме өте көп рухани азық және керемет әсер алудамын. Жалпы біздің колледжіміз еліміздің ресми болсын, ұлттық
спорттық болсын, мерекелерін қайсын болсын, назардан тыс қалдырмай, осында үлкен мәдени ошақтарда өткізу үрдісін тоқтатпаған. Жалпы сол себептен осы кешті де дәстүрге айналдырарына сенімім мол. Бұл колледжің ішінде де осындай мәдени ошақтарда да өз жалғасын таба бермек. Серг ағамыздай төбемізден жауқар жауатын күн деп айтсақ, арасында да тәлім мол кеште Арқақ Шама газетінің бас редакторы Жанат Жанқаршылы да ұйымдастырушыларға алғысын жеткізді. Бұл жиынға негізінен мұрындық болып отырған Болашақ колледжіне мыңнан бір алғыс. Себебі осы Қарағанды ақындарының басын қосып отыр. Бұл кешті ұйымдастырушы өздеріңізге аты мәлім Ілияс Мұқай деген ақын досымыз, ағамыз. Енді бұндай кештер Қарағандыға өте керек. Біздің Қарағанды қазақ мәдениетінің, қазақ әдебиетінің бүгінде бір озық үлгісі ретінде республика көлемінде танылып жүр. Қасиет қонып бақ дарыған киелі Қарағанды топырағы ақын жазушылардан кенде емес. Қаншама ұлылар, даналар, ғұламалар шыққан жерімізді киелі деп бекер айтпаса керек. Олардың өлеңдерін бүгінгі ұрпақ жатқа айтады. Көрермендер арасындағы 4 жасар Ерболсын Зардыханұлы Қасымның жырынан шашу шашты. Кеш соңы сазды әуемен жалғасын тапты. Айтулы шарада республикамызға танымал ақиық ақындарымыздың жырларын тыңдап студенттер өздеріне нәр алды деп сенейік. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық кәсіпкерлер палатасы нұротандықтармен кездесті. Шара барысында қылмыстық атқару жүйесі мекемелері қызметкерлері маңызды құжат бекітілді. Сонымен бірге құрылыс кәсіпорындарының өнімдері көрмеге қойылды. Меморандумның мақсаты жазасын өтеп жатқан тұлғаларды әлеуметтік оңалту болса, кәсіпкерлерді жұмыс күшімен қамту. Жиында кәсіпкерлер палатасының басшылығы және Нұр Отан партиясы мен қылмыстық атқару жүйесі мекемелері қызметкерлері бірлесе отырып түрлі мәселелер талқылады. У Национальной палаты предпринимателей имеется свой интернет-ресурс непосредственно. Ұлттық палата бүгінде интернетті ресурсты кеңінен пайдалануда. Барлығыңызға, біздің жұмысымызға белсене араласуларыңызды сұраймын. Біз бүгінде барлық органдармен тығыз байланыс орнатып, заң аясында бірлесе жұмыс істеуге кірісудеміз. Кәсіпкерлікті бұдан әрі дамыту үшін конструктивтік және қайта әлеуметтендіру тиімділігін арттыру бойынша бірлескен және келісілген іс-қимылдарды жүзеге асыру қажет. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті өндіріс алаңдарында жұмысқа қажет инфрақұрылымдар мен еңбеккерлер мен қажет кезде өндірістік жабдықтармен де көмектесуге мүмкіндігі бар. Мы хотим совместное предприятие организовывать на территории исправительного учреждения. Бұл шара былтырғы жылы басталған. Қазірде 4 жоба қолданысқа енгізілуде. Меморандум аясында барлық мәселелерді шешеміз деп ойлаймын. Жиын аясында көтерілген мәселе отандық құрылыс заттарының өтпей қалып, нарықта қымбат импорттық өнімдердің орын алуы. Сондықтан келешекте отандық өнімдердің сапасын арттырып, құрылыс компанияларымен келісе отырып, еліміздің кәсіпкерлерін қолдау керек. Сондай-ақ жазасын өтеушілер де мемлекетке масыл болмай қаражат таппақ. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашид, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағанды облысының бокс федерациясы кәсіпқой бокстан әлем чемпионы Геннадий Головкиннің әкесі Геннадий Ивановичтің дүниеден озуына байланысты жерлесімізге және туыс жақындарына көңіл айтады. Сіздің әкеңіздің өлімі достарыңыз, әріптестеріңіз бен жанкүйерлеріңіздің қабырғасын қайыстырды. Барлығының жүрегінде марқұм достарына өзісіне адал қайсар мінезді ұл тәрбиелеп өсірген жақсы әке ғана емес, ерекше адам ретінде қалатын болады. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топта Алюгал алюмин профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауа райымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл Алюгал. Бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар.
Мен өздеріңізмен қоштасамын. Амандықтар жүрсейді.